Несие бюросының ақпаратына сәйкес, елімізде 1 миллионнан астам азамат берешегін өтеу мерзімін бұзған. Борышкерлердің көбісі енді әзірленіп жатқан жеке тұлғалардың банкроттығы туралы заңды күтіп отыр. Дегенмен оның да өз талаптары бар. Біріншіден, егер оның қарызы 5 жылдан көп болса, өтілмеген. Екіншіден, егер қарызы 300 мың теңгеден асып, бірақ 12 айдың ішінде өтілмеген болса. Үшіншісі, егер оның қарызы 5 миллион теңгеден асса, ол сот жүйе арқылы өзін банкрот деп жариялауға болады. Сондай-ақ 5 миллион теңгеге дейінгі қарызын 6 ай ішінде өтей алмаған азаматтар сотқа жүгінбей-ақ өзін банкрот деп жариялауға құқылы. Ал 5 миллион теңгеден асып, мәселесі сотпен шешіліп банкрот болғандардың мүлкі сатылымға шығарылады. Осылайша түскен ақша қаржы ұйымының алдындағы қарыздарды өтеуге жұмсалады. Қазақстандағы ең үлкен экономикалық әлеуметтік проблеманың бірі халықтың мойнындағы кредиттің өте көптігі. Бүгінгі таңда 7-де 3 миллион халық 5-де 5 триллион теңге осы банктерге қарыз болып отыр. Бұл өте үлкен цифра. Шетелде кредиттің пайызы 1-2 пайыз болатын болса, бізде үстеме 30%-ға дейін жетеді. Бұл жай кредит емес, бұл құлдық, шынын айту керек. Міне, бізге бүгінгі таңда осы заңды кіргізе отырып, осы үстемені азайтудың да мәселелері қарастыру керек. Халық бұл арқылы белгілі бір деңгейде тәрбиеден өту керек. Қазір халықтың көкейінде банкрот бола салам, сосын құтыла салам деп ойлауы мүмкін. Мен өзім арызымды берем, банкрот болдым, түгім жоқ деп айтам, сонымен құтыла салам дейді. Ал ол 5 жыл бойы ешқандай кредит ала алмайды. 3 жылдан 5 жыл аралығында шетелге шыға алмайды. Көрдіңіз бе, оның азаматтық құқығы шектеліп тұр. Айта кетейік, банкроттықтан кейін азаматтар емделуді, жақын туыстарын дәрігерге қарату үшін ертіп жүруді, немесе жерлеуге баруды қоспағанда 3 жыл бойы шекарадан өзге елге шыға алмайды. Ал жұмыс бабы мен шетелге бару мәселесі әзірге талқыланып жатыр дейді мамандар. Жеке тұлғаның банкроттығы туралы заңда ипотекалық пәтер мәселесі де қарастырылған. Заңға сәйкес 85%-ы төленген баспанаға банк тарапы талап қоймайды. Ипотекалық заңға сәйкес оны сот анықтайды. Қандай процент төленген, қандай процент төленмеген. Біздің заңда мынау қазіргі заң жобасында егер ол несие кепілі болып тұрса, сол пәтер немесе үй, ол кредитор, банктер оған сот арқылы жүгінуі мүмкін оны кепіл ретінде алуға. А егер ол кепіл болмаса несиеге, оған ешкімнің құқығы жоқ. Ол сол жеке тұлғада өзінде қалады. Банкроттық туралы заңды алғаш қабылдаған мемлекеттердің бірі Америка. 19-шы ғасырда ол мәселе осы Америкада қозғалған. Олардың қазіргі заңдарында қатаң тәртіптер бар. Олар мысалы баспанасын алып қояды басындағы. Ресейдің тәжірибесі бар, Германияның тәжірибесі бар, Францияның тәжірибесі бар. Германия мен Францияның тәжірибесі сондай. Қатаң басындағы баспанасын алып қояды. А бірақ ол жағдайдағы ерекшелік бар. Күнделікті астындағы көлігі мініп жүрген. Өзінің қажеттілігі үшін заттарына мүмкіндік береді. Екінші оларға уақыт береді. Ал енді бізде көбінде мынау Ресейдің тәжірибесін көбірек айта беремін ғой. Ресейдің тәжірибесінде бұларда да жаңа банкроттық туралы заң 2014 жылы қабылдаған. Онан кейін өзгеріске ұшырады біраз. Қазіргі уақытта ол өзінің тиісті деңгейде өзінің нәтижесін бере қойған жоқ. Жеке тұлғалар өзін банкрот деп жариялаудан бұрын оның салдарымен ары қарай қандай қаражат көздері есебінен өмір сүретініне мән беруі тиіс. Ескеретін жайт, азаматтар 7 жылдан соң ғана банкроттықты қайта қолдана алады.